Баршамызға сәлем достар. Әдеттегідей сіздермен бірге түс жору каналы. Бүгінгі шығарылымыз түсіңізде қызанақ көрсеңіз, оны қалай жору керектігін назарларыңызға ұсынамыз. Түсінде қызанақ толы қорапты көру түс көрушінің жақсы белгі және оны денсаулығының жақсы екендігіне және алдағы күндердің оған көп қуаныш пен бақыт сыйлайтынын білдіреді. Түсінде қызанақ кесу түс көрушінің дұрыс емес шешімдер қабылдап, солардың кесірінен зардап шегетінін білдіреді. Егер адам түсінде қызанақ ойнап жүргенін көрсе, бұл оның ақшасын ойын-сауық пен көңіл көтеруге жұмсайтындардың бірі екендігіне және ауыртпалықты көтере алмайтындығына дәлел. Түсінде көп мөлшерде қызанақты көру бұл түс көрушінің жаңа жобаға немесе жаңа жұмысқа байланысты алдағы кезеңде алатын үлкен ақшаның көрсеткіші. Түсінде қызанақ жемістерін көру түс көрушінің түсінде көптеген әлеуметтік өзгерістердің болатынын көрсетеді. Егер түс көруші бойдақ болса, үйленеді, ал үйленген болса, Алла оған жақсы ұрпақ береді. Ал егер қызанақ шірік және нашар пішінді болса, онда бұл түс көрушінің мінезі нашар және жаман қасиеттері бар қызға үйленетінін көрсетеді. Кімде-кім қызанақты көріп, жылдар бойы ауруына шағымданып, түсінде жесе және ол тәтті болса, бұл оның сауығып кететінін білдіреді. Түсінде пышақпен қызанақ кесу түс көрушінің өзі жақсы көретін адамнан айырылатынын білдіреді. Егер түсінде қызанақ лақтырып жатқанын көрсе, бұл оның дұрыс шешім қабылдауға қабілеті жоқ адам екендігіне және оның жауапсыз адам екендігін көрсетеді. Ағаштан қызанақтарды піскен кезінде теруі түс көрушінің қалаған армандарына жету үшін қанша азап шегетінін көрсететін аяндардың бірі. Ажырасқан әйелдің түсінде қызанақ жемістердің көп көруі бұл қыздың жақсы өмір сүретініне және айналасындағыларды құрметтейтінін білдіреді. Тұрмыстағы әйелдер үшін қызыл қызанақты көру оның алдағы болатын қиындықтарды білдіреді. Ибн Шахин риуат еткен хадисте, егер жүкті әйел түсінде қызанақ жемісін көрсе, бұл оның ер бала болатынын көрсетеді. Егер жүкті әйел түсінде жасыл қызанақ көрсе, бұл оның қыз туатынын нұқсайды және оны бір Алла біледі. Сондай-ақ Құдай оны кез келген жамандықтан сақтайды. Жүкті әйел қызанақтың жақсы жемісін жесе, күнкөріс артады, ал тұқымы шірік болса, физикалық шаршайды немесе ақшасынан айырылады.